Қызық, Данияр Дәурен. Ауыл адамдарды не үшін жек көрді? Не үшін, не үшін? Ертең. Білмеймін, мен қорқа бастадым. Мені біреу өлтірейін деп жүрген сияқты, Мақсат. Ауыл мұғалімі 2 телехикаясы. Осымен бәрі бітті. Іс жабылды. Керемет. Ендеше менің не үшін кінәлі екенімді айтып бер. Жетер. Ана Гүлмираның Аянадан несі артық? Несі артық? Несі артық? Несі артық? Соны білу үшін келіп тұрған жоқпын. Несі артық? Қызық, Данияр Дәурен. Ауыл адамдарды не үшін жек көрді? Не үшін, не үшін? Ертең. Білмеймін, мен қорқа бастадым. Мені біреу өлтірейін деп жүрген сияқты, Мақсат. Ауыл мұғалімі 2 телехикаясы. Осымен бәрі бітті. Іс жабылды. Керемет. Ендеше менің не үшін кінәлі екенімді айтып бер. Жетер. Ана Гүлмираның Аянадан несі артық? Несі артық? Несі артық? Несі артық? Соны білу үшін келіп тұрған жоқпын. Несі артық?